Бүгін Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетінде құрметті профессор Бақытжан Берікболов атындағы дәрісхана ашылды. Қазақ геологиясы мен минералогиясы елдегі уран өндірісінің өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан белгілі ғылым есімін енді геология ғылымының сардарлары ғана емес, барша студенттер қауымы да біліп жүретін болады. Саналы ғұмырын елге сарп еткен Бақытжан Берікболовты елі ұмытпақ емес. Өзі оқыған оқу ордасында есімі тасқа қашалып, ғалым атындағы пайдалы қазбалар дәрісханасы ашылды. Салтанатты шараға қайраткердің туған туысы және құрдастары мен ұстаз шәкірттері жиналды. Қазіргі біздің Қазақстан экономикасында орасан зор рөл қосқан мынау уран атом энергиясы. Сол осы уран геологиясын, уран өнеркәсібін дамытуда бұл кісінің үлесі өте зор деп табамыз. Бақытжан Рахметұлы 1964 жылы қазіргі Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетін геолог-инженер мамандық бойынша үздік тәмамдайды. Еңбек жолын Қатардағы геологтан бастайды. Ерекше ізденгіштігі мен қажырлы еңбегінің арқасында алғаш боп Ақдала, Оңтүстік Қарамұрын, Мойынқұмдағы төрт құдық уран және Саяқ мыс кен орындарын ашты. Қазақ геологиясына өлшеусіз үлес қосқан қайраткер лауазымы жоғары, мемлекеттік маңызы зор қызметтерді атқарды. Волфинг геологиян бас геологиян болып жүргенде Бақытжанның бізді Қазақстанға сіңірген еңбегі өте зор. Ораның қоры бойынша Қазақстан дүние жүзінде алғатырды, екінші орындамыз. Ол оранды әлі біз зерттеп бітіргеміз жоқпыз. Бақытжанның қалдырып кеткен ізі ол өлшеусіз. Елдің пайдалы қазбаларын ұтымды пайдаланғанда ғана ел өркендейді. Бұл ғалымның ел болашағына қатысты айтқан болжамы. Расында да қазір біз әлемде уран өндіруде алға оздық, алайда өзге де кен орындарын ашып, оны тиімді пайдалану ісі кенжелеп келеді. Сондықтан жастарға артар жүк ауыр. Осы мақсатта бүгінгі ашылған дәрісхана жай ескерткіш емес. Жастарға жол сілтер, үміт ұшқыны болмақ. Бұл геология мамандығы өте қызықты мамандық, яғни оның деген жетелейтін болашағы өте зор. Біз яғни осы Бақытжан Берікболов ағамыз сияқты, яғни геологияға үлкен үлестеріміз қосып, Қазақстан Республикасының экономикасын алға жетелуге үлкен үлес қосуды армандаймыз, яғни соны мақсат етеміз. Бақытжан Берікболовтың Қазақстанның уран кен орындары, Қазақстандағы мыс кен орындарының қалыптасуы, Қазақстандағы уран кен орындарының эндогені атты ғылыми еңбектері бар. Ол кітаптарда Қазақ даласының қойнауында жатқан аса бағалы қазба байлықтарға ғылыми талдаулар мен зерттеулер жасалған. Бұл еңбектер Қазақстандағы ғана емес, әлем ғылымында алтынмен бағаланбақ. Жазира Исаева, Ерболат Қуанышев, Ұлттық арна.